Саламатсыздар ма, окуучулар, 6-чы сынып математикасынын 1004-чү эсебин чыгарайык. А жана Б сандарын салыштырыңдар делинген. Улай болсо биз биринчисин чыгарайык. Адам Б'ны азайткан айырмасынын мааны -4'ке тең дейт. Мисалы булай деди, адам Б'ны азайтсак -4'ке тең. Биз ойлайбыз, кандай сандан кандай санды азайткан кезде минус сан чыгады. Эндеше кичкене сандан үлкен санды азайткан кезде минус сан чыгат дейт кичкене сан. Олай болса А-мыз кичкене болады да Б-мыз үлкен болады. Экинчиси 7'ге тең дейт. 7 өзү оң сан, я? Кандай сандан кандай санды азайткан кезде оң сан чыгады. Үлкен сандан олай болса А-мыз үлкен болады да кичи санды азайткан кезде оң сан чыгат. Үчүнчүсү 0'ге тең дейт. Кандай сандан кандай санды азайтканда 0. А мен Б-мыз тең болот. А 7 болса Б да 7. Яғни 7-ден 7-ні азайтсак 0 деген сөз мысал ретінде. 4-үншісі минус 0-ні 5-ке тең. Қандай саннан қандай санды азайтқан кезде минус сан шығады. Біз оны біріншісінде жаңа айтып өткен болатынбыз. Кіші саннан, я А-мыз кіші болады да Б-мыз үлкен болады. Үлкен санды азайтқан кезде минус сан шығады. Осы міне оңай. Бұл есептер 5-ші тарауға қайталауға арналған жаттығулар екен. Есеп түсінікті болса, түсінікті деп коммент қалдыруды ұмытпаңыздар.